Тұран даласының тыныс тіршілігі, экономикалық дамуы, түбі бір түркі жұртына ортақ қасиетті Түркістан тұрғындарының әлеуеттік тұрғыда әлденуі, мәдениетке мән беріп өнерден қуат алуы оңтүстік телеарнасының тікелей назарында. Ширек ғасырдан астам тарихы бар Түркістан облысының бет бейнесіне айналған оңтүстік телеарнасы 2018 жылы жаңа форматта түрлі тақырыптардағы жобаларды көрермен назарына ұсынды. 2018 жыл оңтүстік телеарнасы үшін табысты жыл болды деп айтуға негіз бар. Биыл алғаш рет түбі бір түркі жұртына ортақ қасиетті Түркістан қаласында Қазақстан және оңтүстік телеарнасының жаңа маусымы таныстырылды. Биыл оңтүстік телеарнасы заманауи құрал жабдықтармен жабдықталды. Тың жаңа бағдарламалар көрерменге жол тартты. Толығырақ Мадина Сенбек баяндайды. Телеарна қоғам үшін басы идеологиялық құрал екені белгілі. Бүгінгі буын нендей дүниені көріп немен сусында өссе, болашақта сондай қоғам қалыптасатындығы анық. Осы қағиданы басты құрал етіп отырған телеарна ұжымы өз туындыларымен көрерменді бүгінге дейін қуантып келеді. Бұл маусымда арнада әлеуметтік, саяси, экономикалық һәм интеллектуалдық бағыттағы бағдарламалар саны артты. Қазіргі таңда біздің телеарнадағы өзіміздің өнімнің үлес салмағы 80%-ға жуықтады. Оның 42%-ы бағдарламалардың үлесіне тиесілі. Қазіргі таңда өздеріңізге белгілі, ақпарат ағымының әлеуметтік желінің сондай дамып кеткен заманы, сондықтан біз телеарнаны осы әлеуметтік желіге қарай трансформациялау жұмысын жолға қойдық. Бұйыртса осы жаңа маусымда біздің тікелей эфирде өтетін бағдарламалардың басым бөлігін сіздер Facebook, YouTube әлеуметтік желісі арқылы көруге мүмкіндіктеріңіз бар. 2018 жыл телеарна үшін жағымды айшықты жаңалықтарға толы болды. Арна ұжымы жаңа маусымда патша көңілді көрермен назарына бірнеше бағдарламаны ұсынды. Атап айтқанда қарапайым мамандық иелерінің ісін дәріптеуге бағытталған еңбек адамы нәзік жандарулардың беделі әлеуметтік жағдайы туралы баяндайтын көзайым қоғамдық саяси жаңа хабар мінбер бағдарламасы сондай ақ Түркістан облысының республика экономикасындағы үлес салмағы мен ең табысты салаларындағы өзгерісті қаузайтын эконом инфо диалог сында салмақты хабарлар көрімен назарына ұсынылды. Интеллектуалды бағытқа негізделген тағы бір тың жоба білімділер алаңы сияқты жобалар жарыққа шықты. Одан бұрын шыққан хабарлар өзінің тұрақты көрімен тапқан сүйікті хабарларға айналған дегендей. Енді жаңа маусымда тағы бір қатар жаңа жобалар шығуда. Солар біздің көрермендер көңілінен шығады деп ойлаймын. Ол үшін біздің шығармашылық топ және инженерлік техникалық құрамы бар күшін салып жатыр, үлесін қосып жатыр. Телеарна жаңалығы талғамы жоғары көрерменнің көңілінен шықты, халық оң бағасын берді. Алдағы уақытта мұндағы саха мамандар көрерменнің сүйікті жобаларын ары қарай да жүзеге асырмақ ниетте. Бүгінде Қазақстан телерадио корпорациясы құрамында 4 телеарна мен 14 облыстық филиал жұмыс істейді. Ұлттық арна соңғы жылдары халықтың тарапынан қолдау тапқан мега жобаларды қолға алып келеді. Мен қазақпын, шаңырақ, қызық екен, дара жол, қаракет, мәселе бағдарламаларын көрумен үзбей көреді. Биылда осы үрдіс жалғасын тапты. Биылғы маусымда Қазақстан ұлттық телеарнасы мен филиалдарында 100 жаңа бағдарлама қалың қауымға жол тартты. Петропавл деген біздің арнамызды біздер қызыл жар деп ауыстырдық. Өскемен деген арнамызды Алтай, Павлодар, Ертіс, Орал, Ақжайық деп ауыстырып, сондай бір үлкен жаңалықтармен былтыр жаңа маусымызды бастағанбыз. Ал биылғы біздің жаңа маусымыздың ерекшелігі үлкен-үлкен мерекелердің аясында өтіп жатыр. Ең бастысы биылғы жыл біздің қазақ телевидениеміздің 60 жылдық мерейтойы болып жатқан жылы. Сол тойымыз құтты болсын 60 жылдығымыз. Оңтүстік арнасы өңірімізде өзіндік орны бар. Облыстағы жалғыз телеарна мемлекеттік саясатты насихаттаумен қатар ұлттық құндылықтарға баса мән беретін шығармашылық ұжымның атқарып отырған жұмысы қашанда халықтың назарында. 1993 жылы 5 қарашада тұңғыш рет Шымкенттен сөйлеп көрсетіп тұрмыз деген хабар өмірге келген еді. Міне содан бері қарай 28 жыл өтіп отыр ағайындар. 28 жыл бойы бұл телеарна оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындарына нағыз айна болды. Оңтүстік телеарнасы жаңа маусымда көрерменге жаңа хабарлар ұсынды. Диалог, объектив, елмен жер, еңбек адамы, көзайым, эконом инфо, білімділер алаңы, Түркістан тынысы хабарлары өз көрермендерін тың жаңалықтарымен қуанта білді.
Арине, он стилер на четверо бардала марбар, он снег, он да, кунюкин сайн, кувинки лежат, там азан, не там отпай, там бардала марбар, он снег, жанага, кишка жанал тарда, выйти сапалы, жоғары дәрежеде көрсетіледі. Жастарға қатысты, мен қалаймын, өте ана, әлемге әйгілі фильмдер, және жақсы сериалдар көптеп түсіріле берсе деп ойлаймын. Оңтүстіктің теле өнімі 90% мемлекеттік тілде, 9,5% орыс, 0,5% өзбек тілдерінде ақпарат таратады. Тәулігіне 18 сағат тоқтаусыз жұмыс істейді. Күніне 5 рет тікелей эфирге шығып, үздіксіз қызмет атқарады. Телебағдарламалардың 80% өз өнімі. Бұл көрсеткіш бойынша арнамыз республикадағы филиалдар арасында көш басында тұр. Тіпті әлеуметтік желідегі қаралым саны 1,400,000 көрсеткішке жетті. Жыл бойы үздіктер қатарынан түспеген телеарна үздік бата, үздік студент, үздік мектеп, үздік дәрігер сынды ерекше байқауларын ұйымдастырды. 28 жылдан бері тікелей эфирде түрлі түсті форматта хабар таратып келе жатқан оңтүстік телеарнасы жаңғырып жаңару үстінде. Эфир таралымының да көкжиегі кеңейіп көрімені көбейіп жатыр. Біздің арнаны Түркістан облысы Шымкент қаласы мен республика тұрғындары тамашалай алады. Тіпті Отау ТВ жерсеріктік телеарнасы арқылы көршілес мемлекеттердің көруіне мүмкіндік бар. Жуырда арнаның Түркістан қаласынан тілшілер қосын ашылды. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Түркістан облысының орталығы Түркістан қаласында оңтүстік арнасының студиясы өз жұмысын бастады. Студия күнделікті Түркістан қаласынан оңтүстік телеарнасының жаңалықтарына тікелей қосылды. Енді облыс үшін маңызды мәселелер мен шешімдер жайын әлеуметтік-экономикалық даму динамикасы мен атқарылған шаруалар өзгерістерін баяндайтын болады. Дәл қазір түркі жұртының орталығы болған Түркістаннан әріптесім Айзада Бидан қосылғалы отыр. Айзада, өзіңдегі жаңалықтармен бөліссең, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Нұрсұлтан. Түркістандағы студияда Айзада Бидан. Амансыздар, бүгін Түркістан қаласында оңтүстік арнасының студиясы тікелей эфирде хабар таратуды бастады. Елбасының Түркістан облысын құру туралы жарлығы шыққан күннен бастап, Түркістан қаласында оңтүстік арнасының тілшілер қосыны белсенді жұмыс істеп келеді. Студия мен тілшілер құрама арнайы техникалық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Қазақстан телерадио корпорациясының оңтүстік филиалы қазіргі таңда 18 сағат хабар таратамыз. Оның ішінде қазақ тіліндегі көрсетілімдердің үлес салмағы 90% құраса, 9,5% орыс тілінде, 0,5% өзбек тілінде таратылады. Яғни, үш тілде хабар тарататын еліміздегі бірден бір арнау есептелеміз. Жаңа студияның ашылу салтанатына облысымыздың зиялы қауым өкілдері, қаламгерлері мен телевизия ардагерлері қатысты. Ақжарма тілектерін жеткізіп, жаңа бастамаға сәттілік тіледі. Алты арнаның ең соңғысында мына телеарна мен киноға ерекше мән берген елбасы, сондықтан телеарнаның жөні бөлек. Жосығы ерек теледидардың, телевизияның, Түркістанымыз текті төр, татулықтың тұғыры болсын, қайырымды қала болсын, бүкіл түркі дүниесінің мәдени, рухани астанасы бола берсін, еліміз мәңгілік болсын. Түркістан студиясында жұмыс жасайтын менің шығармашылық балаларыма, достарыма айтарым, шығармашылықтарың табысты болсын. Халқымыздың, еліміздің қалаулы теледидары болып, оларға деген өздеріңіздің өнерлеріңізді ең бастысы тәуелсіз Қазақстанымыздың өмірін жан жақты таза әдемі көрсетулеріңізге тілектеспін. Оңтүстік телеарнасы өз жұмысын 1990 жылдың 5 қарашасынан бастаған. Сол күннен бері телеарна қызметкерлері халыққа қалтықсыз қызмет етіп келеді. Бүгінде арнамызға жаңашылдықтар енгізіліп, соңғы үлгідегі технологиялар орнатылды. Бұрын студияға бірнеше таспагер жұмылдырылса, енді бағдарлама мен жаңалықтар қызметі оператордың көмегінсіз жұмыс істей алады. Бүгінгі күн ертеңгі тарих. 2018 жылды сәтті аяқтаған телеарна ұжымы жаңа жылда жаңаша тың жобалардың қатарын көбейтпек. Мадина Асенбек, Бақыт Байларов, Объектив.